Good day, peoples. How are you? Let's start today's our lesson. Саламатсыздар ма, оқушылар? Қалайсыздар? Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Open the people's book and exercise book. Дәптерлерімізді және кітабымызды ашамыз. Open your exercise book and write down today's day. Дәптерімізді ашып, бүгінгі күнін жадын жазамыз. Today's our new theme, my music. Бүгін біз... Менің музыкам тақырыбында сабақ өтетін боламыз. Okay, open your dictionary books. Сөздік дәптерлерімізді ашамыз. Today's our new words. Бүгінгі біздің жаңа сөздеріміз. First, listen and repeat after me. Бірінші мені тыңдап, қайталаймыз. Blow. Blow. Үру. Strike. Strike. Ұру. Pluck, pluck, тарту, shake, shake, шайқау. Яғни, оқушылар, blow, үру. Яғни, ауызбен үріп ойнайтын аспаптарды blow. Strike, үру. Яғни, үріп ойнайтын аспаптар. Pluck, тарту. Мысалы, гитара, домбыраның жіптерін тартып ойнаймыз, солай ма? Жетігеннің. Осын айтамыз. Shake, шайқау. Бұл түсінікті. Open a people's book at page 74. Кітабымыздағы 74-ші бетті ашамыз. Мына жерде бізде өткен сабақтағы аспаптардың атаулары берілген, және номерлер берілген. Осы номерлер бойынша сандарды жазамыз. Мысалы, бірінші номерде қандай аспап? Drum, барабан. Солай ма? Екінші номерде қандай аспап? Рекорд. Осылайша барлығын жазып шығамыз. The next exercise number 28. Келесі 28-ші жаттығу. Мына жерде pluck, strike, shake. Енді look. He can. Қандай әріп қалыптыр? Сызықшаның орнына жазамыз. Келесі. Қандай әріп қалыптыр? Осылайша барлығын жазып шығамыз. Мысалы, pluck, strike, shake. Міне, үлгілер көрсетіліп тұр. Түсіндік қой, осына 28-ші жаттығуды көшіреміз. Our homework exercise number 29. Келесі 29-ші жаттығу. Мына жерде қай аспапты қалай ойнайды, соны жазамыз. When you play the guitar, you have to pluck it. Яғни, гитараны тартып ойнайды, солай ма? Pluck. Келесі мынау шайқап ойналатын аспап, яғни shake. Осылайша бір сызықша shake деп жазып кетеміз. Түсіндік қой, иә? Okay, the lesson is over. Goodbye. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.